Ал Ақтөбеде өткен президент шыршасына 200-ге жуық бала қатысты. Балалар үйлерінің тәрбиеленушілерімен көп балалы отбасынан шыққан балғындар мерекеге барынша дайындалыпты. Аяз ата мен Ақшақар Ұлы Жібек жолы ізімен деп аталған кештің көркін қыздырып балалардың тілектерін орындады. Салтанат сарайын ертегілер әлемі дерсіз елбасы шыршасына шақырту алып, қуаныштан жүздері жайнаған балдырғандар неше түрлі костюммен келген. Біраз ертегінің кейіпкерлері де осында. Аяз ата мен Ақшақар бас шыршаның шамын жағып берді. Балалардың көңіл-күйі өте жақсы. Олардың бәрі жаңашылдық түрлі киімдермен келген. Әрқайсы өзінің аяз атаға тілегін, елбасына айтатын тілегін дайындап келген. Бұл мереке балалардың жыл сайын күтетін ертегісі, тек қана жай ғана мереке емес. Мерекенің қызығына батқан кішкентай қонақтарды ел президенті көгілдір экран арқылы құттықтап ақ тілегін жеткізді. Балдырғандардың асыға күткені де осы сәт. Біз сәлемі спортпен шыққан, сапалы білім алған, рухани толысқан азамат болғандарды қалаймыз. Бұл әрбір ата-ананың ғана емес, сүйікті отанымыздың күллі қазақ елінің қалауы. Бүгінгі мерекеге үлгерімі жақсы үздік оқушылар мен өнерлі балдырғандар да шақырылды. Мақсұт Құсайынов атындағы облыстық дарынды балаларға арналған мектеп-интернат оқушысы Әділет осы кешті асыға күткенін айтады. Ал Байғанин ауданынан келген Құндыз жаңа жылға арнап өлең жазыпты. Мен осы шыршаға өте қатты келгім келді. Осыған мен киім дайындадым. Және бүкіл Қазақстан тұрғындарын жаңа жылмен құттықтаймын. Жаңа жылын бақ береке әкелсін, барлық отан, өлкем менің қуансын. Мешін жылын қарсы аламыз біз бүгін, аяз ата Ақшақардың қуанышты жүздерін. Балалар үшін есте қалардай шырша болды. Елбасын тыңдап сыйлықтарын алған жеткіншектердің қуанышында шек жоқ. Аяз ата қоржыннан әр бала энциклопедия мен смартфон алды. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе 24 KZ.